Сәлем достар, бүгін қамыры 5-ақ минутта дайын болатын ашытқысыз жасалатын өте жұмсақ әрі дәмді творожный пирог дайындаймыз. Барлық құрамдарын описанияға жазып қалдырамын. Алдымен бізге творог қажет болады. Оған қантты ұнтағымызды салып, бір жұмыртқаны салып, одан кейін сұйық майымызды құйып, жақсылап араластырып, езіп, жақсылап араластырамыз. Барлығын біркелкі етіп, вилкамен немесе осындай қасықтармен жақсылап езіп аламыз. Одан кейін ұн мен қопсытқышымызды салып, шетінен араластырып, жұмсақ тестамызды дайындап аламыз. Бұл пирогтың ұнағаны ешқандай көтерілгенін қамырының күтпейміз. Бірден дайындап, духовкамызды дайындап жатқаннан қыздырып қойсаңыздар болады, өте тез дайын болады. Осындай жұмсақ қамырымызды илеп аламыз. Одан кейін ұнды сеуіп, жақсылап жайып аламыз тестамызды. Оған дейін достар, менің каналымда бұдан да басқа өте дәмді пирогтардың түрлері бар, оңай жасалатын, бір жасағаннан күшті шығатын пирогтардың түрлері бар. Жоғарыға сілтемесін қалдырамын, кіріп қарасаңыздар болады. Осылай жайып аламыз, сопақша етіп, жіңішкелеу етіп жайып аламыз. Одан кейін үстіне сары майымызды ертіп алып, соны жағамыз. Ал үстіне салмасын, қалағаныңызша жақсы көретін заттарыңызды салуларыңызға болады. Нутелланы жақсаңыздар болады, немесе мен сияқты қант пен корицаны араластырып, үстіне орехтерді септім. Сіздер қалауыңызша начинкасын салсаңыздар болады, маңызды емес. Одан кейін осылай орап аламыз да, жақсылап жіңішкелетіп орап, одан кейін видеодағыдай етіп жасаймыз. Жасалу жолы өте оңай. Духовканы 180 градусқа қойып, 25-30 минутта пісе қояды. Бұл пирогты ешкім бір қарағаннан ашытқысыз жасалған деп ойламайды, себебі жақсы көтеріліп, күмпиіп, жұмсақ болып пісетін болады. Достар, рецепттерім ұнап жатса лайк басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Мінекей біздің пирогымыз дайын болды, өте дәмді, хош иісті болып шықты. Сіздер де жасап көріңіздер, міндетті түрде осы рецептпен жасаса. Назарларыңызға рахмет, келесі рецепттерде кездескенше.